Сәлеметсіздер ме, бірінші сынып оқушылары? Бүгінгі сабақта сенің меңгеретінің логикалық есептермен танысасың және логикалық есептерді шығаруды үйренесің. Сабағымызды блиц турнирден бастайық. Олай болса, мен сендерге бірнеше сұрақтар қоямын. Сендер сол сұрақтарға жауап беру керексіңдер. Бірінші сұрақты тыңдайық. Шөпте қояндар тығылып отыр, тек он құлағы көрініп тұр. Қанша қоян тығылып отыр? Қане ойланайық. Тексерейік, балалар. Дұрыс айтасыңдар, 5 қоян тығылып отыр екен. Сендердің де жауаптарың дәл осындай деп ойлаймын. Келесі сұрақты, балалар, мұқият тыңдайық. Екі аяғымен түрегеп тұрған баланың салмағы 30 килограмм, бір аяғымен тұрса қанша килограмм болады? Қане ойланайық. Дұрыс айтасыңдар, балалар, 30 килограмм болады екен. Жарайсыңдар, тамаша. Мұқияттың байық, балалар, келесі сұрақ. Тарелкеде 3 сәбіз бен 4 алма бар. Тарелкеде қанша жеміс бар екен? Қане ойланып көрекші. Дұрыс айтасыңдар, тарелкеде 4 алма бар екен, яғни 4 жеміс бар екен. Сендердің де жауаптарың дәл осындай болды деп ойлаймын. Балалар, математикада тапқырлық пен зеректікке арналған есептер болады, яғни логикалық есептер деп атаймыз бұндай есептерді. Логикалық есептерді шығаруда ойлану, салыстыру, болжау керек екен. Әрбір логикалық есепке лайық шығару тәсілін таңдап алу керек екен. Олай болса, мына есепке назар аударайық. Себетте 3 алма бар. 3 қызға 3 алманы беріңіз. Бірақ себетте бір алма қалуы тиіс екен. Қане ойланып көрекші. Дұрыс айтасыңдар. Бір қызға алманы себетпен бірге беру керек екен. Сендердің де жауаптарың дәл менікімен бірдей болды деген ойдамын. Балалар, оқулығымыздың 100-ші бетіндегі тапсырмаға назар аударайық. Мұқият тыңдайық. Суреттерді Сара мен Алияның бірі журналдан, екіншісі кітаптан қарады. Егер Алия суреттерді кітаптан қарамаса, онда Сара суреттерді қайдан қарады? Есепте қандай ақпарат берілген? Балалар, қыздардың аттары кім? Олар бұл суретті неден көрді? Алия туралы не белгілі? Қане ойланып көрекші. Бұл есепті кесте сызу арқылы шығаруға болады. Кестеге қыздардың есімдерін жазамыз. Қыздардың есімдері белгілі. Сара және Алия. Сара мен Алия суреттерді журнал мен кітаптан қарады. Демек, суреттерді неден қарағаны бізге белгілі. Журнал және кітап деп кестенің ішіне жазып қоямыз. Алия кітаптан қараған жоқ, минус, демек ол журналдан қараған. Ал Сара журналдан қараған жоқ, ол суретті кітаптан қараған екен. Осы мәліметтерді кестеге түсіру арқылы логикалық есептерді жылдам шығаруға болады екен, балалар. Балалар, достар тапсырмасына назар аударайық. Мұқият тыңдайық. Асхаттың бойы Ілиястан ұзын. Ілиястың бойы Мараттан ұзын. Балалардың атын ең ұзынынан бастап, ата. Балалар, тапсырмада неше бала туралы айтылған? Дұрыс айтасыңдар, Асхат, Марат, Ілияс туралы айтылған. Ал Асхат, Марат, Ілияс туралы не белгілі? Қане ойланып көрейік. Бізге белгілі мәлімет бойынша, балалар, Асхаттың бойы Ілиястан ұзын, сызбаға белгілейік. Асхатты белгілеп қояйық. Ілиястың бойы Мараттан ұзын. Келесі сызбаға Ілиясты белгілеп қояйық. Одан кейінгі сызбаға Маратты белгілейміз. Ендеше осы сызба арқылы кімнің ұзын екенін таба аламын. Ең ұзыны сонда, балалар, Асхат екен.
Одан аласа Ілияс екен. Ал ең аласасы Марат екен. Ал балалар, сурет бойынша Асхатты тауып көрекші. Асхат қай жерде тұр екен? Дұрыс айтасыңдар. Асхат дәл ортасында тұрған бала екен. Жарайсыңдар, тамаша. Келесі тапсырма балалар. Шығар, ізден, шеш деп аталады. Мұқият тыңдайық. Қыздар өлең жазды. Дана Аминадан көп жазды. Ал Гүлмира Аминадан аз жазды. Дұрыс нұсқаны тауып көрейік. Қане ойланайық. Бұл жерде балалар, дұрыс нұсқа ол үшінші нұсқа екен. Сендер де осы нұсқаны, үшінші нұсқаны таңдады деген ойдамын. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Логикалық есептер шығару үшін не қажет екен? Ойлану қажет екен, салыстыру, болжау қажет екен. Кейбір логикалық есептерді шығару үшін сызу, жазу, схема, кесте қажет болады екен. Әрбір логикалық есептерді шығару үшін тәсілдерді таңдап алу қажет екенін білдік. Ал енді балалар, бүгінгі сабақ бойынша өздеріңді бағалаңдар. Ал енді балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!